Ол байлықты өзінің алдына ешқашаны мақсат етіп қоймаған. Ол бизнесті тек батылдар бастай алады деп есептейді. Ол достық пен жеке кәсіптің аражігін ажырата біледі. Бүгінгі хабарымызда сонау 90-шы жылдардың басында өз кәсібін ашып, оны дөңгелетіп әкеткен бизнесменнің сәттілік құпиясын айтатын боламыз. Армысыздар, эфирде коммерциялық құпия бағдарламасы. Оңтүстік Қазақстан облысы еліміздің қарқынды дамып келе жатқан өңірлерінің бірі. Бұған статистика дәлел. Шағын және орта бизнестің саны бойынша оңтүстік аймақ көш басында. Бұл еліміздегі түрік брендінің ауқымдылығы жағынан үшінші қонақ үйі. Шымкенттіктер оны оңтүстік жақұты деп те атап кеткен. 12 қабатты сән салтанаты келіскен Риксіз Хадиша Шымкент сәулет өнерінің тағы бір туындысы. Кәсіпкер Мамадияр Қадырбеков үшін 5 жұлдызды қонақ үй тек қаланың көрікті ғимарат емес, сонымен қатар стратегиялық нысан. Бизнесменнің компаниясы қонақ үйдің ішіндегі және сыртындағы әйнектің 90% қамтамасыз еткен. Дана компаниясы өндірген бірнеше қабатты әйнек оңтүстік Қазақстан облысы әкімшілігінің жаңа ғимараты мен Тараз қаласының халықаралық әуежайына да көрік беріп тұр. Мамадияр Қадырбеков, кәсіпкер. Дана компаниясы директорлар кеңесінің төрағасы. 1953 жылы дүниеге келген. Есепші экономист мамандығы бойынша Алматы ауыл шаруашылығы институтын тәмамдаған. Еңбек жолын спорт тауарлары бөлшек сауда бірлестігі басшысының орынбасары ретінде бастаған. 25 жасында Шымкенттің орталық Әмбебап дүкенінің директоры атанды. 1992 жылы жеке компаниясын ашты. Біз сізбен көріп шыққан, біздің осы мекемені мақсулаттарының бәрін көріп шықтыңыз. Ол әрине қазір осы заманға сай, осы біздің қазір жаңадан құрылып атқан ғимараттар, жаңадан құрылып атқан бизнес центрлар, торговый центрлар, солар бәрлігі біздің мақсулат, соларының бәрлігі біздің мақсулаттың бәрлігі керек. Біздің шығарып атқан товарларымыз бәрлігі өте қажет. Сол себептен біз осы ғимаратты біз құрғанымыз жоқ. Біз осы жерді сатып алғанда осы ғимараттар болған, ол совет кезінде құрылған. Оның биіктігі сәл қысқалау, сосын өте көп мынау колонналар дейміз бе, оның бәрлігі біздің кішкентай бір бір определенный рамкаларға неғылады. Біз да үлкен оборудованияларын сатып аламаймыз. Бірақ соның өзінде біз оның ең мүмкіншілік барыша, ең да үлкен нелерін шығаратын бәрі мақсулаттарды қойып, оборудованияларды. Оборудование алған оборудованияларымыз барлығы Италиядан келген, Австриядан келген, Европада шығарылған. Китайдан алып келген оборудованиялар бар. Олар қазір осы заманға сай, сапасы өте жоғары деңгейде шығарыладығын мақсулаттардан дайындайды. Біз 2013 жылы июнь айында бастағанымыз осы жұмысты. Бірінші ақша бөлінген 20-21 июль айында 13 жылы берілген. Сол 8 айының ішінде біз мынау ремонтты толық бітіргенміз. Ремонтты бітіріп, оборудованияны алып кіріп, февраль айында, 14 жылы февраль айында уже жұмысқа қосқанбыз. Сол қысқа мерзімнің ішінде біз осындай ғимараттарын, мысалы, әкімшілік құрылды биыл, биыл бітірді, 16 қабатты әкімшілік. Оның барлық шыныларын біз істеп бергенбіз осы. Риксіз гостиница, ол бүтін дүниеге белгілі гостиница, оның ішіндегі барлық шыны, әйнектер, терезелер, сосын спа салондағы душевой кабиналар, нелер, олар барлығыны біз осы еш жақтан алып келмей, осы Шымкент қаласында біздің мекемеде бәрін істеп, сапасы өте жоғары деңгейде істелініп, соларын бәрін істеп, қазір уже мақтаныш ретінде оны көрсетсек те болады. Барлық шығарып атқан товарларымыз бәрі сертификаттары бар, лабораторный испытанияларын бәрін өткізгеміз, ол бәрі осы дүниеде қазір сапаға сай, сондай шығарып атқан біздің товарларымыз бәрі соған сәйкес келеді. Әйнек өндіретін зауыт 5,5 гектар территорияны алып жатыр. Өндірісті іске қосу үшін бизнесмен даму қорынан 600 миллион теңге несие алды.
Бұдан басқа айналым капиталын толтыру мақсатында 250 миллион тенгені өндіріс бағдарламасы арқылы алған. Зауыттың өндірістік қуаты жылына 75 мың шаршы метр шыны әйнек. На нашу продукцию очень высокий спрос. Біздің өнімге деген нарықтағы сұраны шоғары. Бұл әйнектердің қорғанысы берік. Заманауи интерьерді осында әйнектерсіз елестету мүмкін емес. Бұл басқа қарапайым әйнектерден 10-15 есе мықты. Сонымен қатар, адам денсаулығына қауіпсіз. Одан ештеңе бөлінбейді. Витраждар, монолитті витриналар, қуат көзін үнемдейтін әйнек. Бұл кәсіпорын желісінен шығатын бұйымдардың бір парасы ғана. Қазір құрылыватқан ғимараттардың талабы өте жоғары. Қазір осы Шымкенттің өзінде құрылыватқан 2-3 проект бар. Оның өзінде сыртқа қойылған шыныларының размері дейміз, где-то 3 метр, 6 метрға сондай шыныдан істелінген. Қазіргі осы күні Қазақстанда ондай оборудование жоқ, оны шығарады ғой. Біздің жоспарымыз осы биыл бастап, биыл жылдың аяғыға дейін сондай оборудование алып келіп, өзіміз шығарамыз деген сондай бір жоспарды қойып отырмыз. Мемлекет сондай мүмкіншілік беріп отыр, содан пайдалан ала. Біз ең дүниеде жоғары денгейде, сапасы өте жоғары денгейде сондай мақсулатты шығарамыз деген ойымыз бар, и сондай мақсадымыз бар, и жұмысты сол мақсаттен. Президент біздің алдымызға сондай өте жоғары мақсаттарын қойған ғой. Соған өзімізді үлесімізді қосамыз деген мақсатта біз биыл осы жерде жаңадан ғимарат құрамыз. Осы күзге дейін бітіреміз, Құдай қаласа. Осы биіктігі 9,5 метр болады. 9,5 метр болады дегенім, ол уже мынау ең дүниеде, ең дәу шыны шығарыватқан форматты біз алып келіп, оны осы жерде полностью обработка жасауға мүмкіншілік болады. Бизнес сәттілігінің тең жартысы командаға байланысты. Халықтың өзіңізге деген қызығушылығын тудырғыңыз келсе, өзіңіз қызығушылық таңдыңыз. Кәсіпкер өндіріс өнімділігін ғана емес, сондай-ақ зауыттың айналасын абаттандыруды да қолға алған. Теннис алаңдары, көрікті гүлзар мен жүзім бағы да бар. Ол бұл шаруаны өзінің әлеуметтік жауапкершілігі деп санайды. Зауыт жанынан темір жол желісі жүріп жатыр. Осы жол арқылы зауыт басшылығы аз көлемде болса да тасымал шығындарын азайтуды көздейді. Әзірге зауыт ішкі нарықтың 15-20% әйнекпен қамтамасыз етіп отыр. Кәсіпорын аясын кеңейту жұмыстарынан соң оның қуаттылығы 20-30% артуы тиіс. Зауытта жұмыс барысы толығымен автоматтандырылған. Мұнда өнімділігі жоғары еуропалық және америкалық желілер жұмыс істейді. Адам факторы минимумға түсірілген. Операторлар бағдарламаны экранға шығарып, оған қажетті стандарттарды енгізеді. Біз қазір қандай оборудование сатып аламыз, кімден сатып аламыз, қандай, оның құны қандай болады, оны шығарылатқан несінің сапасы қалай болады, оны бәріні проработкасын бітіргенміз. Олар өздері осы жерге келген, ол Европадан келген асасан нелер, поставщиктер, Европа, Австрия, Италия, Испания, сондай-сондай сояқты шығарылатқан оборудованияларын алып келіп, өйерде адамдар, адамның жұмысы тек қана компьютермен болады. Даже мынау келген вагонда келген шыныны уже автоматика режимде оны бәріні түсіріп, қоймаға, қойманың толығы автомат ретінде жұмыс істеп, өзіні компьютермен программасы бар, солармен бәрімен бітіріп, өзі раскройны жасап, и готовы мақсулатты шығарып береді. Сондай-сондай біз проработканы жасағанымыз. Мамандар Қадырбек секілді әлеуметтік жауапкершілігі жоғары кәсіпкерлер барда отандық бизнестің көркейетіні сөзсіз. Қарапайым халықты жұмыспен қамтып, олардың тұрмысын көтеріп жатқан кәсіпкердің коммерциялық құпиясы осындай болды. Бүгінге осы, келесі аптада көріскенше аман, сау болыңыздар.